Зағиптар кітапханасында балаларға арнайы кеш ұйымдастырды. Шара барысында қаланың кішкентай тұрғындары ертегіден үзінді оқып жұмбақтың шешуін тапты. Ашқа аспанасында дөңгелене отырған балаларда ертек кейіпкерлері құттықтай келіп, керемет әсер қалдырды. Мен осы кітапхананың кішкентай оқырманымын. Мен бұл жаққа сыртқа шашылған сыр деген мәтінімді айтуға келдім. Істің болар қайыры бастасаңыз алалап, қамаған жүреді қаранғыны қармалап. Кел балалар оқылық, оқығанды көңілге ықыласпен тұқылық. Шара барысында арнайы кітап көрмесі де ұйымдастырылды. Баспадан ерекше үлгімен шыққан кітаптарда үш деп пішімдемелер мен аудио жазбалар қолданылған. Дыбыстар табиғи құбылыстарды тану мен қоршаған орта ерекшелігін түсінуге ықпал етеді, дейді мамандар. Республикалық бірел бір кітап акциясында 30 кітап таңдалынған болатын. Бұл акцияда балалар әдебиеті де тыс қалған жоқ. Осы бүгін акция аясында балалар әдебиеті де насихатталады. Және біздің зағип жанды оқырмандардың балалары бүгінгі біздің бірінші маусым балалар күніне көптеген балалар әдебиетінің шығармаларын дайындап, шығармалары насихатталады.